міне біз дәрілеп жүрген дәрінің аты блокада антикоп. Міне қандаланың суреті тұрады осылай. Для уничтожения паздения клопов. Көріп отқандай бұл дәрінің иісі жоқ. Бірақ иісі жоқ екен деп маска кимей жүрмеңіздер. Дәрілеген уақытта міндетті түрде маска кию керек. Маска кимей пайдалансаңыз, но біраз уақыттан кейін тынысыңыз тарылып, өкпеңіз қысылып, жағдайыңыз нашарлай бастайды. Сол үшін міндетті түрде маска кию керек. Респиратор болса респиратор, респиратор болмаған жағдайда жаңа сатып алынған бұрынғы пайдаланылған маска болмайды. Медицинский жаңадан сатып алынған маска пайдалану керек. Бұлардың бағасы, блокада антикоптың бағасы әр жерде әртүрлі. Біздің алатын бағамыз, біз оптым аламыз да, көтерме бағасымен, сол үшін бізге арзанырақ келеді. Ал былай сатылымдағы бағасы 12 мың мен 15 мыңның аралығы. Әркімнің қаласында әртүрлі болу керек. Міне осы, сіздер бөлісіп едің деп ренжіп атқан соң бөлістім. Негізі улы затты жария қылуға болмайды. Өйткені дұрыс пайдаланбай уланып қалсаңыз, мен енді Алланың алдында да кінәлі боламын. Сол үшін бұл суға араластырылады. Өзін ғана пайдалануға болмайды. Міндетті түрде суға араластыру керек. Қазір көрсетемін қаншаны, қаншаға қосу керек екенін. Осы қол жетімді бағадағы аппарат ручной. Өткенде осы басқа видеоларды көрсеңіз болады. Осы дезинфекция каналынан менің қандаланы қалай дәрілеу керек деген каналдар бар. Соларды YouTube каналдан көрсеңіз, подписка жасасаңыз шығады барлық нелер. Осының қалай пайдалану керек екенін көрсеткенбіз. Соны қарап аларсыздар. Қазір осы дәріні қалай қосу керек екенін көрсететін боламын. Міне, аузын бұрап ашып дайындап алдық. Енді назатты ашамыз осы. Блокада антиклобе. Скрин жасап алыңыздар. Блокада антиклоб сайысын. Айтпақшы, бұның кішкентай түрі де бар. 0,5 дейме? Ну, 0,5 емес. Еще бұдан да кішкентай несі бар. Бір дәрілегенге жететін. Бір порциясы деп қойыншы, бір дозасы бар. Бір квартираға жететін. Сондай алсаңызда болады. Мынау негізі көпке жетеді. Бұны алмай қойыңыздар. Осының кішкентайын блокада антиклоп деп жасаңыздар. Өз районыңызда, өз қалаңызды. Google-ға жазыңыз блокада антиклоп. Астана, немесе блокада антиклоп Шымкент, немесе блокада антиклоп қалай өзі, өзіңізге жақын жер Алматы, Қызылорда, Семей деп өз қалаңызды жазып көріңіз. Или немен аты қалай еді, доставка болу керек. Соны көріңіз. Бізде де бар доставка. Бізге де хабарласаңыздар болады. Бірақ аштық. Мына крышкасын негіз әрең ашылады. Содан мына ыдысқа құямыз. Толтырып. Біреу. Екеу қосамыз. Осы крышкадан екеу жасамыз. Одан көп қосуға болмайды. Қандала негізі дәрі көп болған кезде өлмейді ол. Олар резко қашып тығылып қалады. Сол үшін нормадан асырмау керек. Осы екі крышка болды. Басқа қосуға болмайды. Сол үшін мына крышкасын міндетті түрде шайып. Одан өте дозасы көп дәрі. Онда қиын бересіз. Осы сол кейінде шаймай
кигисеңіз, ана ыдысының сыртының бәрі оғылады. Осын, осын жақсылап шайып. Жақсылап шайып. Жақсылап шайып кигізу керек. Және бұған жылы су құямыз. Ыстық болмау керек. Су мұздай болмау керек. Әдемі жылы болып тұр. Өте ыстық болып кетсе, дәрінің құрамы өзгеріп кетеді. Егер қатты суық болса, араласпай қалады. Су үшін қайта-қайта тексеріп тұрамыз суын қандай екен. Осындай бір қалыпты температура өзіңіз жуынатын су. Осы сумен жуынуға болады, бас суға болады деген сияқты. Өте ыстық болмау керек, салқын болмау керек комнатының температурадағы. Болды. Енді осылай дәрілеуді бастаймыз. Осылай көпір шығу керек міндетті түрде. Егер сізде напоры қатты болса, қатты көпіріп кетуі мүмкін. Онда көпіргені басып, сосын барып араластырасыз. Шай жібереміз. Дәрілеуге дайын. Мынау дұрыс жабылмай қалыпты. Қаттырап бұрау керек. Қатты бұрадық. Қатты бұрасақ ішіне жел толды. Егер пысылдап тұрса, значит, мынадан ауа шығып жатыр. Онда қаттырақ дұрыстап жабу керексіз. Енді дәрілеуді бастаймыз. Бұл жерде бізді күтіп жатқан жәндік. Қандала. Көріп тұрсыздар, диванға толып алған. Бұл диван жаңа. Жаңа заводтан алған дом. Тұратын үй жаңа. Жаңа жақа. Осы мебельмен келген, жаңа мебельмен. Таныс арқылы заказ берген. Содан да жүрмей тұрғанға түсінбей жатқан жақсы. Қандала өлтірген ба? Хозяйка біраз өлтірген. Бұдан бір ай бұрын бір кішкене сопақша түрін байқаған. Содан қандала деп ойламаған. Қандаланы негізі тани деген, бірақ ол қандалға ұқсамады дейді. Бұны енді өзі размерлері әртүрлі бола береді. Сопақ біреулері болады, біреулері домалақ болады. Ол балалы болғанына, сосын жас ерекшеліктеріне қарай түрлері болуы мүмкін әртүрлі. Размерлері, көлемдері әртүрлі болуы мүмкін. Ал жалпы қандаланың түрі осы. Сіздеріңіз көріп отқандай. Осы телефоныңызды видеоға қосып, немесе фотоға қосып, оның размерін үлкейтіп, менгі қазір 4.3x болып тұр. Сондан одан да үлкейтуге болатын сияқты. Міне, 6x болды. Осылай көрсеңіз таубасы. Мынау ақтары, сіздер көріп отқан жұмыртқалары. Көрмейсіз бе, личинкасы. Мынау сары, жүріп бара жатыр жұмыртқаны, ашып шыққаны. Ал бұлайынша ол көрінбейді. Осылай үлкейткенде байқауға болады. Диванды төңкеріп, кіп кішкентай жәнді көрсеңіз де, әміне кішкентайларын көп түсіп, мен өзім не осын көрген жоқ. Мен сары қандала өтті. Бұл әлі қан жемеген, әлі бала қандалады. Содан кейін сары. Мен қан жегендер уже қызыл болады. Ана ақтары олардың личинкалары. Жұмыртқа ол әлі ашып шықпаған, бір аптадан кейін олар да ашып шығады. Сол енді ойлай беріңіз. Бұл мен сізге жай бір шетін ғана көрсеттім диванның. Ал бұл диван толып жатыр. Үйде ешкімді шақпайды, білмейді. Өзім жақсы танитын кісі. Менің дезинфекция екенін, маман екенімді білгеді. Айтқанмын дезинфекция мына. Мына жерді көріңіз. Ой, өзім байқамаппын менде. Видеодан байқап отырмын, мен мына түстің бәрі қандай екенін видеоны қойып отырмын.
памятында қандалаға толып кеткен ғандаған видеоларына. Мен жалпы диванның түрі. Мынандай. Сосын на диванның навастарына отырады. Мен жаңынан көрген кезде көрмеген. Енді арасы тұрсын диванның арасында. Тұрсын. Иди. Если мне дышишь, как бы. Кубы, наверное. Ужас, как бы. Диван на гигиене, да? На диван, их зажама, да, на алла диван. Алла, жека, на уезу, не дебилиген. Их мы где-то мы их не шелбилиген. Шкагурно, новый, элитный. Комфорт класс, он диван, не. Жека, комфорт класс, он. Предметы есть, кумчах, пойди, иди. Мен бұл кісілерге айтқан мен дезинфекциядамен айналысам деп тағы да еш нәрсемен дәлелдемей шақырғанын айтты. А негізі анадай дихлофос дегенді алып қойған ғой. Қой, жұмысты бастайық. На диваннан өзім де шошып тұрмын ше. Бүкіл формамды киіп алсам да. Міне, осындай форманы киіп алған. Сонда да қорықтымын. Мен диванда жылыстып қалсам мына табанынан түскен жер ғой. Өлтіріп тастаған жаңа. Енді не десем? Тула короче. Осылай үйіңізде қандаланы байқасаңыз, суретке түсіріп, любой дезинфекция маманына жіберіңіз. Дезинфекция деп жазыңыз да, соған суретін жіберіңіз. Насекомды түсіріп алып, сол шешеді. Қандала ма, емес па? Түсіндіңіздер ма? Айлықтарыңызға сәттілік. Үйімізден ешқандай насеком болмай, тыныш өмір сүруді жазсын. Ешкім басына салмай қойсын. Астыңызға салып қалса, осындай жағдай болу керек.